Аймағымызда таза Қазақстан экологиялық науқаны қорытындыланды. Бір айға созылған игі бастамаға 90 мыңнан астам адам атсалысып, қала мен ауыл аймақтан 5650 тонна қоқыс шығарылды. Енді осы эконауқанның жалғасы ретінде облыста үлгілі елді мекен байқауы басталды. Екінші мәрте өтетін конкурсқа көгалдандыру және абаттандыру жұмыстарына ден қойған ауылдар қатысып, үздіктер комиссия қорытындысымен анықталады. Былтыр Нағи Ілиясов ауылы үлгілі елді мекен атанып, бірнеше коммуналдық техника табысталған. Ауылды көркейтуге жеке шаруашылықтың қосып жатқан үлесі зор. Осы Нағи ауылын абаттандыру, көгалдандыру жұмыстарына 110 миллиондай қаражат бөледі. Оның ішінде өздеріңіз көріп отқандай гүлегуі бар, жан жақта талдың күтімі бар, жаңадан мынау фонтандар да осы көгалдандыруға кіреді. Сондықтан жылына 110 миллиондай ақша қаражат бөліп отыр. Бұл жерде 50-ге жуық ауыл тұрғындары жұмыс істейді.